Остеохондроз кең таралған омыртқа ауруын қазір қалай емдейді? Операция бәріне бірде керек пе? Біз осы жылдың басынан радиочастотная деструкция деген методпен қолдана бастадық. Ол инвазивтік емес, инелермен жасалады. Наркоз алмаған науқас. Операция кезінде қандай сұрақтар қойылуы мүмкін? Как ощущение у вас? Ну что-то появилось? Науқас дәрігермен сөйлеп отырады. Бұл процедура қауіпті емес. Неге? Бірдеме ауырып кетсе, қаттайып кетсе, бұны аппаратпен дәрігер тоқтата қояды. Эфирде диагноз бағдарламасы бүгін омыртқа ауруларының алдын алу жолдары мен емдеу тәсілдері туралы айтамыз. Омыртқа аурулары арасында кең таралғаны остеохондроз. Статистика бойынша әлемде 100 мың адамның үшеуінде осы ауру кездеседі. Және бұл негізінен жасы 40-тан асқан азаматтар. Остеохондроздың бірнеше клиникасы бар. Радикулярный синдром дейді. Ол жұлымның қысуымы. Содан бір аяғына ауру шабатын етеді. Артрологический синдром дейді. Ол кішкентай жұмыртқаның буындары зақым алғанда солай бөлінеді. Омыртқа остеохондрозының бірінші белгісі бұл бел мен арқаның ауруы. Осындай шағыммен науқастар алдымен невропатологқа, содан кейін вертебрологқа барады. Мамандар рентген жасап, аурудың клиникалық көрінісін анықтайды. Кейде диагностика мұнымен аяқталмайды. Аурудың дәрежесін анықтау үшін магниттік резонанстық томография да жасалады. Әр адам жасы көбейе қартайды. Біз көбіні жерден затты көрсөргенде қалай еңкейе саламыз. Бала кезінде, жас кезінде ол білінбейді. Жас 40-тан аса, 45-тен аса, бүкіл сондай бір еңкейіп қалғанда бел ұстап қалады. Неге? Сол остеохондроздың басы болады. Сонда қалай еңкейе керек, мысалы үлкен кісі? Еңкейгенде бүкіл мүше буындармен еңкейе керек. Жай аяғын тік белден еткенде сонда белге көп күш түседі. Биомеханика бойынша. Ал зеңді бүгіп, жерден затталғанда, сонда нагрузка мүше-мүше-мүшеге бөлініп, сонда белге күші азаяды. Остеохондрозға шалдыққанда омыртқа арасынан шыққан жұлынның талшықтары қысылып қалса, жүрек түсі шаншиды. Ал бұны біреулер инфаркт немесе стенокардия ауруымен жатыстырады. Жалпы кейде адамдар ағзадағы өзгерістерді елемей жүре береді. Мысалы, мойын бұлшық еті жылдам шаршап, иық, арқа, екі қолдың бұлшық еті салдырап тез талып қалады. Ал күні бойы бір жерде қозғалмай отырып жұмыс істеу ауруды асқындырып жібереді. Иық немесе буыны ауырған адамдар оны ревматизм тезіммен шатыстырады. Бірақ айтылған симптомдар омыртқа ауруларының алды болуы мүмкін. Үлкен адам емес, ересек балалардан да бастауға болады. Ол мектептен басталады. Дұрыс отырмайды. Бүкірейіп отырады. Ол бала кезінде компенсаторлық мүмкіншілігі мол болып тұрғанда білінбейді. Дәрігерлердің айтуынша, мойын омыртқа остеохондрозында миды қоректендіріп тұрған қан тамырлары қысылып, 12 пар мидың жүйелері мен ми сүйегі зақымданады. Бұнда неше түрлі белгілер байқалады. Бас пен желке түсі ауырып, көз бен жұтқыншаққа да әсер етеді. Кейде адам лоқсып, қысуы мүмкін. Тепе-теңдік сақтап жүре алмай қалуы мүмкін. Әсіресе көлікке отырып түскен кезде бір жағына қисайып кетеді. Көзге әсер еткенде көз алды сағымданып бұлдырай бастайды. Ауру асқынған кезде дауыс шықпай қырылдап қалады. Адам әлсіздік сезініп, тез шаршап, ашуланшақ болып кетеді. Ұмытшақтық пайда болып, ұйқы бұзылады. Омыртқа деформацияларымен біз 2002 жылдан айналысып келе жатырмыз. 2002 жылдан осы ғылыми зерттеу институты құрылғанда. Содан біз айналысып келе жатырмыз. Айтайын дегенім, бірінші бала кезінен деформация, остеохондроз, ересек болған балалардың басталғанда бірінші білетін әке шешесі. Қыз бала болса көбіне шешесі. Сонда жауырыны шықты, белі кішкене өзгерді дегенде оны созбай, менім ақылым созбай дәрігерге бару керек. Дәрігерге. Омыртқа жағынан енді ортопед, нақты барғанда вертебрологқа бару керек. Ересектер арасында бел омыртқаның зақымдануы жиі кездеседі. Әдетте белдің ауруы күтпеген жерден, кенеттен ұстап қалады. Бұл бел бұлшық еттерінің бірден қатты жиырылып, шымырланып қалуынан.
ауру ұзаққа созылғанда ауыратын нүктені табу қиын. Мамандардың айтуынша, бұндай кезде арқаны тік ұстау керек. Сол кезде омыртқа жотасы жамбас сүйекке қатты кірігеді де, оның арасындағы дисктерге күш бірдей түседі. Сонда ешқандай қолайсыз әрекеттерге жол берілмейді. Аурудан айығудың ең тиімді жолы жаттығулар жасап, жүзумен айналысу. Бала кезінде мынандай деформациялар омыртқаныкі болады. Бала кезінде нетеді, жүре береді, әкешелері қарастырмайды. Мына адам 75-ші жылығы, қазір осы дегенеративті остеохондрозы, бұның неден кейін? Бала кезінде деформация болған, мынандай сколиоз деформациясы болған. Демек, сколиозды емдемей, асқындырып алса, әрі қарай ол омыртқа остеохондрозына айналады. Сондықтан оған жеткізбеуге тырысқан абзал. Өйткені остеохондроз асқынып кетсе, адам мүгедек болып қалуы мүмкін. Сол себепті оны уақытылы анықтап, нерв талшықтарының қысылуын тоқтату керек. Мысалы, Елордадағы ұлттық травматология және ортопедия орталығында остеохондрозды емдеудің заманауи әдістері қолданыла бастады. Бұл радиожиілікті деструкция әдісі. Біз осы жылдың басынан радиочастотная деструкция деген методпен қолдана бастадық. Сонымен біз науқастарды емдеп жатырмыз. Бел ауырады, остеохондрозы бар, науқастар бар, 60-тан 70-тен асқан адамдар грыжасы бар, басқа қосымша аурулары болады. Наркоз операция көтерілмейді. Не істейді? Белі ауырады. Остеохондрозы бар, грыжасы бар. Не істейді? Емдеу керек. Консервативтік емінен көмегі шамалы. Операцияға кірілмейді. Сондайда мына радиочастотная деструкция ең орнына келеді. Ол инвазивтік емес. Инелермен жасалады. Радиожиілікті деструкция егде жастағы, қосымша аурулары бар адамдар үшін қолайлы ем-дом түрі. Дәрігерлер оны консервативтік ем мен оперативтік емнің ортасы деп есептейді. Сонымен радиожиілікті деструкция мен омыртқа остеохондрозын қалай емдейді? Қазір бәрін рет-ретімен көрсетеміз. Пациент 46 жаста. Мына омыртқа деформациясы мен ауру синдромы көп уақыт болды. Оның диагнозы дегенеративный остеохондроз, сколиоз позвоночника 4-й степени. Операция үстелінде жатқан науқаста сколиоз бала кезінде басталған. Бірақ ол өмір сүруіне қатты кедергі келтірмегендіктен ем алмай жүре берген. Дегенмен жылдар бойы үнсіз жатқан дерт бертін келе белгі бере бастапты. Арқасы сыздап ауырған науқас осы орталыққа ем іздеп келген. Бір жылдай жауырыны белі ауырып жүр. Сол қазір процедурадан кейін, еткеннен кейін 70-80% ауырған синдромы азаяды. Қазіргі кезде біздің администрацияларымыз бізге жаңадан аппарат әпергенде. Сол остеохондроздардың ауру синдромдарын емдеуге. Сол қазір біз оны қолданамыз. Радиожиілікті деструкция қатты ауырсынуды басу үшін қолданылады. Ол зақымданған ошақтан орталық жүйке жүйесіне баратын ауру импульстерін тежейді. Бұл өзі қисығына, мына сколиоз деформациясына бұл науқас уже адаптироваться етіп, үйреніп алған. Қауіпті емес, тек қана арқасы ауырады, жауырын ауырады. Біздің мәселеміз қазіргі емдегеннің сол остеохондроздың ауру синдромын азайту. Алдымен дәрігер ауру ошақтарын белгілеп, операция аумағын анықтайды. Кейін белгілі бір нүктелерге канюлялар қойылады. Бұл электрод енгізетін арнайы инелер. Қазір 0,5% новокаинмен инфильтрация жасайды ауырған жеріне. ЭОП контрольмен әдейлеп жасалған инені салады. ЭОП аппаратымен тексереді. Содан кейін инесі дұрыс керек буынға омыртқаның тұрғаннан кейін аппаратты қосатта деструкциясын жасайды. Операция жергілікті анестезиямен өтеді. Сондықтан науқас бәрін естіп, дәрігердің сұрақтарына жауап беріп жатады. Процедура кезінде ауырсыну пайда болуы мүмкін, бірақ бұл қалыпты жағдай, дейді ортопед. Дегенмен күтпеген жайттар туындаған кезде дәрігер операцияны тоқтатуға дайын тұрады. Как ощущение у вас? Ну что-то появилось? Науқас дәрігермен сөйлеп отырады. Бұл процедура қауіпті емес. Неге? Бірдеме ауырып кетсе, қаттайып кетсе, бұны аппаратпен дәрігер тоқтата қояды. 80 градусқа дейін электродтың басы қызиды. Содан кейін 1,5
минутка дейін коагуляция жасалады. Процедура удобна тем, что легко управляемая. Если можно прервать. Терпим вообще? Хорошо. Режим неподвижно 90 секунд. Міне ауру ұшақтарының санына қарай осындай процедура бірнеше рет қайталанады. Бірақ операция шағын инвазивті болғандықтан науқас тез қалпына келеді. Операция жасалған соң бірнеше күннен кейін біз травматология және ортопедия орталығына қайта барып, осы науқаспен кездестік. Батыр Байғабылов Нұрсұлтан қаласына емделу үшін Семейден келген. Диагнозы 4-ші дәрежелі сколиоз. Мен атым Батыр. Мен 46 жастамын. Диагнозым сколиоз. 2 жыл болды, ауыра бастады. Содан кейін осында келдім. Операция жасады. Қазір ауырғаның бәрі басылды. Вчера провели операцию радиочастотную денервацию груду поясничного отдела позвоночника. Науқас арқам ауырады. Ұзақ отыра алмаймын, тез шаршаймын деген шағымдармен келді. Ол бала кезінен сколиозға шалдыққан. 4-ші дәрежелі сколиоз. Осы күнге дейін айтарлықтай ем алмаған. Сондықтан оның сколиозы остеохондрозға айналып кеткен. Осы орайда біз оған радиожиілікті деструкция операциясын жасадық. Одан кейін ауырсыну біршама басылады. Осы омыртқа ауруына байланысты кейіпкеріміз 7 жыл бойы 3-ші топ мүгедегі ретінде тіркеуде тұрған. Бірақ биыл белгісіз себептермен оны тіркеуден алып тастапты. Осы омыртқамен менде 3-ші группам бар. 7 жыл инвалидность болдым, 7-ші жылдан кейін сразу алып тастады. Неге? Қандай ауру бойынша инвалидность берді сізге? Осы сколиозбен, 4-ші степен. Сосын алып тастады? Иә. Төлемдердің бәрін тоқтатып тастады? Тоқтатып тастады. Бірақ ауру сол деңгейде қалды. Иә, қалды бәрі. Ал түсіндірген жоқ па, не себепті алып тастаған? Не соответствует деп айтты, болды. Мысық та алып тастады. Шүрет бардым, шүретінде де қайтарып жіберді. Батыр Байғабыловтың омыртқасына операция жасалғанымен оның негізгі диагнозы ешқайда жоғалып кеткен жоқ. Өйткені операция ауруды басып, оның дамуын тежейді. Мұны дәрігерлердің өзі де растап отыр. Бірақ Семейдің медициналық әлеуметтік сараптамасы Батыр Байғабыловты не себепті мүгедектер қатарынан шығарып тастағаны белгісіз. Артық салмақ, белге шамадан тыс күш түсіру, жарақат, күйзеліс, дұрыс тамақтанбау – осының бәрі остеохондрозды тудыруы мүмкін. Себебі ағзада зат алмасу бұзылса, омыртқа аралық дисктердің иілгіштігі төмендеп, омыртқадағы сүйектер бір-біріне қажала бастайды. Салдарынан жұлын нервтері қысылып қалады. Сколиоз бен остеохондроздың айырмашылығын айтып өтіңізші, әлде сколиоз осы остеохондрозға әкелетін ауру ма? Сколиоз ол сыртқа міне мынандай сияқты сыртқа қисайған омыртқа сколиоз. Бұл кезде не болады? Мына дисктер омыртқамен қисайып, мына жағы қысылады, мына жағы ашылады, мына жағы қысылады. Әртүрлі қысым салмақ түседі мүше-мүше-мүшесінде. Бара-бара бұл тозады. Сосын барады да мынандай нагрузкаларға түсіп кетеді. Қисайу-қисайу қалып кетеді. Бұл сколиоз. Соның арқасында тозғасын, мына буындарда, дисктерде тозым болғасын, остеохондроз деген ауру басталады. Ал сколиоз бара-бара остеохондрозға айналады, бірақ осы ауруға келетін басқа да себептер болады. Грыжа бола ма, протрузия бола ма, соған байланыс ем болады. Бірінші жас, 40-45 жастан кейін 10 адамның, 2-3 адамның белі ауырады. Міне жас бірінші. Екінші, омыртқа мүшесіне көп күш салған. Екі. Үшінші, аурулар болады. Инфекция, омыртқада қонатын метаболит аурулар. Ол да өзгөріс дискпен омыртқаның мүшелеріне зақым береді. Содан остеохондроз басталады. Остеохондрозды емдеудің бірнеше тәсілі бар. Бұл консервативтық ем, шағын инвазиялық процедуралар мен хирургиялық операциялар. Грыжасы үлкен болып тұрса, мануалдық процесс ол бұрай, бүгін ол зақын болуға. Протрузия болса, жай кішкентай буындарында зақын болса, мануалдық терапия көмегі бар. Әр нәрсе орнына болу керек. Оны шешетін тек қана дәрігер. Консервативтық, инвазивтық емдер көмектеспесе, оны сонда ғана операцияға кірсет.
бұрын болған 2000 жылға дейін. Грыжа бар ма? Операция жасайды. Остеохондроз омыртқа құрылымына қарай мойын, кеуде, бел остеохондрозы болып үшке бөлінеді. Соның ішінде ең ауыры бұл белдегі остеохондроз. Одан кейін мойын және кеуде. Бізге келетін бірінші симптомы бел ауыры. Бел қақиық болады, тұра алмай қалады, еңкей алмай қалады. Бір байқағанымыз ұлттық травматология және ортопедия орталығында омыртқа ауруларынан ем алып жатқан ер азаматтар көп. Олардың басым бөлігінде омыртқа деформациясы бала кезінде пайда болған. Бірақ кейбір науқастарда остеохондроз түрлі зақымдану салдарынан да пайда болыпты. Два дня назад сделали процедуру РЧД. Менің жасым 36-да. Омыртқа деформациясы бала кезімде пайда болды. Бірақ осы күнге дейін қатты мазаламады. Мүмкіндігінше спортпен айналысып жүрдім, тек осы жылы ғана арқам ауыра бастады. Әсіресе күн бұлтты болғанда сыздайтын. Сосын осы орталыққа келдім, дәрігерлер бәрін тексеріп, 2 күн бұрын маған радиожиілікті деструкция процедурасын жасады. Қазір ауру басылды, бүгін міне үйге шығарады. Также пациент с дегенеративным заболеванием позвоночника. Бұл пациентте омыртқаның кеуде және бел аумағында болған кифосколиоз салдарынан остеохондроз дамыған. 2 тәулік бұрын оған радиожиілікті деструкция деген операция жасалды. Омыртқа қисайғаннан 2 иығы тең емес. Оны өздеріңіз байқаған боларсыздар. Яғни бұл операция сколиоздың сыртқы көрінісін жойып жібермейді, бірақ ауруды басады. Егер науқас емді жалғастырып омыртқасын түзетуді қаласа, оны да істеуге болады. Бірақ бұл әркімнің өз еркі. Ең бастысы біз ауырсынуды бастық. Радиожиілікті деструкция әдісімен ем алғандардың бірі Айгүл Әсемханқызы. Ол да осы медицина саласының маманы. 68 жастағы логопед-дефектолог зейнетке шықса да өмірлік кәсібін жалғастырып келеді. Остеохондроз салдарынан оның жүріп тұруы қиындап кетіпті. Басқа ем көмектеспегендіктен ол осы орталық дәрігерлеріне келген. На протяжении 20 с лишним лет. Мені 20 жыл бойы тізе буындарындағы ауру мазалады. Әсіресе оң тізем ауырды. Мен алуға келетін барлық емді алдым деуге болады. Алматыда жүргенде ревматология бөлімінде 2 рет жаттым. Онда буынышлік инъекциялар жасады. Елордада да буындарыма екпе жасады. Бірақ бұл тек уақытша көмек болды. Бір жылдан кейін ауру қайтадан пайда болды. Тіпті аяғымды бүге алмай қалдым. Содан кейін осы орталық дәрігерлері радиожиілікті деструкция әдісін ұсынды. Мұның бәрі қалай өтетінін түсіндірген соң мен келістім. Айтайын дегенім, операция кезінде ешқандай ауырсыну сезінбедім. Омыртқамда 4 жерден ине салып осы процедураны өткізді. Тіземеде радиожиілікті деструкция жүргізілді. Қазір міне аяғым ауырмайды, тіземді бүге аламын. Қайтадан жұмысқа шығуға дайынмын. Арқаны аурудан сақтаудың бірден бір жолы гигиена. Мұндағы гигиена сөзі қимыл қозғалыс тазалығы мағынасында. Яғни түзу жүріп, түзу отыру. Қазіргі кезде бала қандай табуреткемен стол береді, соған отыра салады. Сол ол кезінде оған көңіл бөлгенді. Қазір ондай жоқ. 8, 9, 10, 11-ші класта көп балалардың 30%-тік балалардың арқалары ауырады. Қалай ойлайсыз, солына болдырмау үшін мектептерде арнайы бір стандарт енгізу керек пе? Балалардың парталарына отыратын орындықтарына қатысты. Ол үкіметке байланысты қой. Біз айтқаннан ол бола қоймайды. Поэтому министерство бір емес, министерство здравоохранения, министерство социального развития, министерство образования үшеуі отырып бір шешімге келу керек. Біздің елімізде оқушылардың отыратын парталарына қатысты арнайы талаптар жоқ. Бірақ баланың мектепте көп уақыт өткізетіні белгілі. Дегенмен, бұл мәселені тек мектеп әкімшілігіне ысырып қою керек деген сөз емес. Баланың түзу отырып, тік жүруін ата-аналарда қадағалап отыру керек. Сонымен қатар кейбір дәрігерлердің айтуынша, бір иықты сөмке ұстайтын балаларда да остеохондроз туындау қаупі бар. Себебі сөмкенің салмағы 2 иыққа тең түспегендіктен омыртқа қисайып кетуі мүмкін. Сол үшін сөмкені 2 иыққа асып жүрген абзал. Бұл осындай аурулардың алдын алуға сеп болады. Омыртқа остеохондрозынан сақтанудың тағы бір жолы дұрыс тамақтану. Әсіресе ересектер күнделікті тұтынып жүрген асына мән берген жөн. Сүйекті кальций деген зат азаяды. Сонда сүйек осал болады да, сүйектер босайды да, ортасындағы дисктік сатта, сонда сынық көп болады. Остеохондроздың клиникасы күшеуі сондай болады. Көңкісілердің
55-50-ден асқан адамдардың тамағына байланыс болады. Сондықтан мамандар, сүйектеріңіз сынғыш, әлсіз келсе, емханаға барып, қандағы кальций және фосфор деңгейін анықтап, содан кейін ғана ем алуға шақырады. Өйткені остеохондроздың асқынған сатысында мануалистер мен массаждың пайдасынан зияны көбірек болады. Арқаларыңыз, остеохондроз клиникасы ауырса бірінші. Емді бастау керек дәрігерлердің кеңесінен. Сол жерде дұрыс жолға түсіріп емдейтін боламыз.